Ассаламу алейкум. Қарағалпа халқ аузекі дүретпелерінің жемісі есапланатығын нақыл мақалар. Халқымызды күнделіклі тұрмыста бархула игілікілі мақсетлерге, хам минет сілеуге, көбірек минеткеш болуға тәрбиялайды. Білеміз рубрикамыздың қар бір санда Қарағалпа халқының мүлі ғазинесі болған нақыл мақаларды таныстырып барамыз. Қала берді, міне осы нақыл мақалар арқалы біз халқымызды игілікілі мақсетлерге қарай итермелейміз. Білесіз, рубрикамыздың қар бір санда тақтамызға жазылған нақыл мақал арқалы біз халқымыздың, замаласыларымыздың білімлерін сынақтан өткереміз. Бүгінде міне осындай сіз білген хам білмеген нақыл мақалардан үлгілер келтіріп, олардың білімлерін сынақтан өткеруді мақсет еткенбіз. Сізде экран алдында отырып, бүгін қандай нақыллар жазылған екен, қандай нақыллар үлгі етіп көрсетілген екен деп ойланып отырған болсаңыз керек. Әлбетте, міне осындай қызығушылықпенен күтіп отырған ықыласбетлеріміздің диққатына міне осындай нақыллардан үлгілер келтірдік. Келін біргелікте көріп куәсі боламыз. Нақыллардың өзін дұрыс тауым еттіреміз. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Команда таяр. Дос деп сұрайды ба? Досыңында досы бар, ол да айтар досына. Кілем сатсаң, қоңсыңа сат. Бір шетінде өзің отырасың. Алыстағы ағайыннен? Жақында қоңсы. Рахмет. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Өзін? Қырманда қазір. Дос деп сұрайды ба? Дос деп сұрайды ба? Гілем сатсаң, қоңсыңа сат. Бір шетінде өзің отырасы. Алыстағы ағайыннен? Жақындағы бауырың жақсы. Рахмет. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Қырманда таяр. Дос деп сұрайды ба? Гілем сатсаң, қоңсыңа сат. Бір шетінде өзің отырасы. Алыстағы ағайыннен? Жақындағы қоңсы. Рахмет. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Дос деп сұрайды ба? Оны білмеймін. Кілем сатсаң, қоңсыңа сат. Бір шетінде өзің отырасың. Алыстағы ағайын не? Жақындағы қоңсың жақсы. Рахмет. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Қызығандай? Дос деп сұрайды ба? Досыңның да досы бар. Кілем сатсаң, қоңсыңа сат. Бір шетінде өзің отырасың. Алыстағы ағайын не? Жақындағы қоңсың жақсы. Рахмет. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ, ызғандай? Қырманда таяр. Дос деп сұрайды ба? Гілем сатсаң, қоңсыңа сат? Бір шетінде өзің отырасаң дейді. Алыстағы ағайын не? Жақындағы қоңсы жақсы. Рахмет, апа. Нақылдарыңызды дауам еттіреміз. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ? Қырманда таяр. Дос деп сұрайды ба? Достың да досы бар. Гілем сатсаң, қоңсыңа сат? Бір шетінде өзің отырасаң. Алыстағы ағайын не? Жақындағы қоңсы артық. Рахмет, апа, сау болың. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Қырманда таяр. Дос деп сұрайды ба? Достыңам досты көп. Гілем сатсаң, қоңсыңа сат? Бір шетінде өзің отырасың. Алыстағы ағайын не? Жақындағы қоңсы жақсы. Рахмет. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Дос деп сұрайды ба? Достың да сыры бар. Гілем сатсаң, қоңсыңа сат? Бір шетінде өзің отырасың. Алыстағы ағайын не? Жақындағы қоңсы жақсы. Рахмет. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Ызғандай? Дос деп сұрайды ба? Білеміз ба? Гілем сатсаң, қоңсыңа сат? Бір шетінде өзің отырасың. Алыстағы ағайын не? Жақындағы досың жақсы. Қазір біз нақылдың басын айтамыз, сіз үзін дұрыс тауым еттіруіңіз керек болады. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ, ызғандай болады? Қырманда таяр. Дос деп сұрайды ба? Достыңда досты бар. Гілем сатсаң, қоңсыңа сат? Бір шетінде өзің отырасаң. Алыстағы ағайын не? Жақындағы қоңсы жақсы. Қоңсың артық. Қандай нақыл мақалларды білесіз? Бүгінгі күнде көбірек қандай нақыллардан көбірек пайдаланып жүрсіз? Атаңа не қылсаң, алтыңа сол келеді. Минеті бір рахат. Сабыр тегіз, сары алтын. Атаңа не қылсаң, алдыңа сол келеді. Ексең сол орасаң деген нақыл да бар. Мен ақылдың басын айтаман, сіз үзін дұрыс тауым еттіруіңіз керек болады. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Қырманда таяр. Дос деп сұрайды ба? Достың да досы бар. Гілем сатсаң, қоңсыңа сат? Бір шетінде өзің отырасың. Алыстағы ағайын не? Жақында қоңсы артық. Келіңенді нақылдардың үзін өздеріміз біргелікте дауам еттіруге әрекет етеміз. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ. Қырманда таяр. Дос деп сұрайды ба? Достыңның да досты бар. Гілем сатсаң, қоңсыңа сат,
бір шетінде өзің отырасаң. Алыстағы ағайынен жақындағы қоңсы артық. Нақыл мақалар хақында айта отырып, біз олардың мәнісі хақында ең әуелі нақыл мақал деген терминге тоқтап өтуіміз зарур. Себебі нақыллар халқымыздың күнделікті тұрмысын тура мәнісі сәулелендірсе, ал мақаллар болса ауыспалы мәнісіне жеткеріп беруге әрекет етеді. Соның үшін болса керек, мақал сөзінің кіріп келуін ілімпазларымыз төмендегіше тәріптейді. Мақал сөзі орынлы сөз, ямаса орынлы жерлерде қолданылатын сөздер тізбегі деген мәністі аңғартады екен. Демек, біз сондай нақыл мақалларды халқымызға таныстырып баруда, олардың нақыл мақалалар бойынша білімдерін сынақтан өткеруде шаршамаймыз. Сіз де экран алдында отырып өзіңізді сынап көрің. Нақыл мақалалар халқымыздың байлығы, мүлі ғазинеміз саналады. Рубрикамыздың хар бір санын көріп барың. Сұар қалы, сіз де халқымыздың мүлі көркем ғазинесі болған нақыл мақалалар хақында білімдеріңізді тереңдестіресіз. Келесі рубрикаларымыз арқалы көріскенше, сау, саламат болың.